Шығыс Қазақстан облысындағы шаруаларға субсидия жетпей жатыр. Былтыр асыл тұқымды мал өсіріп, ауыл шаруашылығы өнімін өндіретін 3000-ға жуық қожалық өтінім жазған. Олардың барлығына субсидия төлеу үшін 13,3 миллиард теңге қажет. Ал бюджеттен бөлінген қаржы 2 есеге аз. Субсидияға ақша жетпей қалса да ауыл шаруашылығы тауар өндірушілердің мәселесі айтпаған. Салаға жауапты басқарма өкілдері шаруалар алдындағы қарыздан алдағы 2-3 айда құтылмақ. Біздің мал шаруашылығы саласындағы генетикалық өсуі, малдың санының артуы, сонымен өнімдерінің артуына әкелгенін көруге болады. Бұның өзі жақсы көрсеткіш. Дегенмен жылда бөлініп отырған қаражаттың көлеміне келген кезде 2018 жылы жетіспеушілігіне әкеп соғып, 6,2 миллиард көлемінде қарыз қалыптасты. Бұл қарыздарды біз биыл ағымдағы жылдың бюджет есебінен сәуір-мамыр аралығында толық өтеп береміз.